Тамыз айының басынан бері Беларусь елінде ақыш доллар шамамен 15,15%-ға өскен. Нақты айтар болсақ, доллардың ресми бағамы жыл басынан бері 49. Былтырғы жылдың тамыз айымен салыстыратын болсақ 69%-ға өсіпті. Беларусияның ұлттық банкі бұл ауытқуды сыртқы факторлармен байланыстыруда. Оған дүние жүзіндегі қара алтын құнының құлдырауы, ресей рублінің құнсыздануы мен Қытай юанінің азаюы түрткі болды. Жетекші банк ұлттық валютаны жасанды жолмен реттеуге ниет танытпайтындығын білдірген. Сол себепті де жыл басынан бері ақша айырбастау пункттері өздігінен жүйелі жұмыс жүргізіп келеді. Мәселен, Беларусь рублі тек бір күннің өзінде ғана долларға шаққанда 5%-ын жоғалтқан. Биржа саудасындағы өзгерістерге Беларусияның коммерциялық банктері шұғыл әрекет етіп, ақша айырбастау бекеттеріндегі валюталарды бірден өзгерткен. Мұндай ауытқуды ұйтымды пайдаланғысы келген халық санында шек жоқ. Дегенмен елде валюта тапшылығы байқалмайды.